Саламатсыздар ма құрметті көрермендер. 5-ші сынып математика, 2-ші 90 бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалар және жай бөлшектерге амалдар қолдану бөлім бойынша жиынтық бақылау жұмысы. Және осы Мати мектеп каналында барлық 90-ға арналған БЖБ ТЖБ жұмыстар бар. Егер дайындалам десеңіздер, керекті плейлисттен тауып дайындалсаңыздар болады. Және мектеп атамыры кітаптарының ішіндегі есептерін шығару жолдары да бар. Енді қазір бізде 2-ші нұсқа 3 есептен тұрады екен. Соның әрқайсына жеке-жеке тоқталайық. Және осы Мотив мектеп каналында 1-ші нұсқасы да бар. Сонымен 1-ші есебі өсу ретімен жазыңыз. Демек, кішісінен үлкеніне жазуымыз керек. Енді ең кішісі мұнда бізде жай бөлшектер болады. 5-тен 2, 2-ден 1, 4-тен 3, осы үшеуін салыстырамыз. Мынау бізде 2-ден 5 бұл бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшекті аралассаң айландырып, қалған үшеуін де салыстырып жазамыз кейін. Қазірше 5-тен 2, 2-ден 1, 4-тен 3-ті ортақ бөлімге келтірейік. Ол үшін осы бөлшек бөлімде тұрған сандардың ең кіші ортақ еселігін табуымыз керек. Төрт екіге бөлінгендіктен 5 пен 4-тің ең кіші ортақ еселігін тапсақ, сол бізге жеткілікті болады. Енді 5 пен 4 өздері жайсан болғандықтан 5 пен 4-тің көбейтіндісі ең кіші ортақ еселік болады. 5 4-тің 20. Демек, 5-тен 2, 20-ан 5-ке бөлсек мұнда 4, демек толықтауыш көбейткіші 4 болады. Бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, бөлшектің алдында бөлігінде 4-ке көбейтеміз. Сонда 4 5-ім 20 болады, 4 2-ім 8. Келесі бізде 2-ден 1, 20-ні 2-ге бөлсек 10 болады, толықтауыш көбейткіші. 10-ды 2-ге көбейтсек 20, 10-ды 1-ге көбейтсек 10. Келесі бізде 4-ден 3, 20-ні 4-ге бөлсек, демек 5 болады толықтауыш көбейткіші. 5-ті 4-ге көбейтем бөліміне, 20, 5 үшін 15, демек алымы 15 болады. Енді мұнда жауабы деп бірдестен жаза берейік. Осы бөлшектердің ішіндегі бөлімдер бірдей болғанда салыстыру оңай. Қайсысының алымы кіші сол кіші болады. Демек 20-дан 8 кіші, демек 5-тен 2-ні бірінші жазамыз. Ең кіші 5-тен 2 болады осы берілген бөлшектердің ішіндегі. Келесі 10 мен 15-ті салыстырсақ, 10 кіші, демек келесі 20-дан 10, ол бізде 2-ден 1-ге тең, демек 2-ден 1 тұрады. Одан кейін бізде 4-тен 3 болады. Енді мына қалған 3 санды салыстырайық, ол үшін 2-ден 5-ті бірінші біз. Бұрыс бөлшекті аралас сан түрінде жазайық, ол үшін 5-ті 2-ге бөлеміз. 2-ден береміз, 4 болады, және 1 қалды қалады. Нешеден бердік, сол бізде бүтін бөлік болады. Және неше қалды қалды бөлшектің алдына жазамыз. Сонда бұл 2 бүтін 2-ден 1. Және аралас сандарды салыстырғанда қайсысының бүтін бөлігі кіші сол кіші болады. Демек, келесі бізде 1 бүтін 4-ден 1 жазылады. Енді бізде 2 бүтін 2-ден 1 мен 2 бүтін 5-ден 2-ні салыстыру қалды. Мұнда бүтін бөліктер тең, демек енді бөлшек бөліктерін салыстырамыз. Ол үшін 2-ден 1 мен 5-ден 2-ні ортақ бөлімге келтіреміз. 2 мен 5 өзара жайсан болғандықтан ортақ бөлім 10 болады. 2-ін көбейтіндісі. Енді 10-ді 2-ге бөлсек, мұнда толықтауыш көбейткіші 5 болады.
5 2 10 5. Демек 2 5 бізде 2.15-ке тең болды. Енді 2.5-тен 2 бөлшектің бөлімі 10 болу үшін 2-ге көбейтеміз. Бөлшектің алдында бөлінді 2 2 4-ында. Сонда 2.15 пен 2.14-ті салыстырсақ, бізде кішісі 2.14. Демек, мұнда біз 2.5-тен 2 деп жазамыз. Демек, соңғы бізде қалғаны 2.5. Демек, ең үлкені осы сандардың ішіндегі. Сонымен біз өсу ретімен жаздық берілген сандарды. Келесі екінші есебін шығарайық. Есептеңіз деген асында 14-тен 3-ті көбейтеміз 7-ге. 7-ні 3-ке көбейтеміз бөлшектің алымына. 14-тің өзін жазамыз. Және бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, бөлшектің алымында бөлімді 7-ге қысқартсақ болады. 7-ні 7-ге бөлсек 1, 14-ті 7-ге бөлсек 2 қалады. Мұнда демек 3 бөлім 3 қалды, онда 2 қалды. Және 3 2-ден үлкен болғандықтан бүтін бөлігін ажыратайық. 3-ті 2-ге бөлсек 1-ден береміз. Демек 1 бүтін болады, және 1 қалдық қалды. 1 бүтін 2-ден 1 болады демек. Бірінші есептің жауабы келесі басы бізде. 2 бүтін 7-ден 1-ді көбейтеміз. 1.5-тен 2. Аралас сандар болғанда бұрыс бөлшекке айналдырып жазамыз. Ол үшін 7-ні жазып қоямыз, 2-ні 7-ге бөлтеміз, 14. Бөлшектің алдындағы 1-ді қосып, алдына жазамыз. Сонымен 15 болады сонда. 2, 7, 14, 1-ді қосса 15. Көбейту. 5-ті жазып қоямыз, 1, 5, 5. Оған 2-ні қоссақ 7, демек 5-тен 7. 7 мен 7-ні 7-ге қысқартсақ болады. 7-ні 7-ге бөлсек 1 қалады. 15 мен 5-ті 5-ке қысқартсақ болады. 5-ті 5-ке бөлсек 1, 15-ті 5-ке бөлсек 3 қалады. Мұнда 1 бөлім 1, мұнда 3 бөлім 3. Бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз. 3 1-ге бөлінеді, демек 3-ті 1-ге бөлсек 3 деп жазамыз. Екінші есептің жауабы 3-ке тең болды. Осы 57-ден 6 көбейту, 12-ден 9. Сонымен бірінші қысқартайық. 6 мен 12-ні 6-ға қысқартсақ болады. 6-ны 6-ға бөлсек 1 қалады. 12-ні 6-ға бөлсек 2. 9 мен 57-ті қысқарады 3-ке. 9 3-ке бөлсек 3. 57-ні 3-ке бөлсек 19. Онда қалған сандарды көбейтіп жазамыз. 19-ды 2-ге көбейтеміз, 38, 1-ді 3-ге көбейтеміз, 3 қалады демек. Бұл бізде оның жауабы. Енді қысы 7-ден 3-ті бөлеміз 6-ға. Енді бөлшекке бөлшекке бөлу үшін, және біз 6-ның бөлімінде 1-ді жазайық. 6-ны біз 1-ден 6 деп жасақ болады, өйткені 6-ны 1-ге бөлсек, қайттан 6 шығады. Бөлшекті бөлшекке бөлгенде, бөлінгіш бөлшекке 7-ден 3-ке көбейтеміз. Бөлінгіш бөлшекке кері санды. Кері сан деген сөз, алымның бөлінің орнын ауыстырып жазамыз. 6 астына барады, бөліміне 1 үстіне алымына барады. Енді қысқаратындар болса қысқартайық. 6 мен 3-ті 3-ке қысқартсақ болады. 3-ті 3-ке бөлсек 1, 6-ны 3-ке бөлсек 2 қалады. Мұнда 7, 2, 14 болды демек. Және 1 бөлім 1. Демек 14-тен 1-ге тең болды. Енді дысы 1.9-дан 7-ні бөлеміз 5.3-тен 1-ге. Аралас сандарды бос бөлшекке айналдырып алайық. 9-ды жазып қоямыз. 1-ді 9-ға көбейтеміз, және 7-ні қосамыз. 1, 9-ын 9, 7-ні қосса 16. Мұнда 3-ті жазамыз, 5, 15, 1-ді қосса 16.
бірінші бөлшектің өзін жазамыз. Бөлуді көбейту белгісімен ауыстырамыз. 16 мен 3-тің орнына ауыстырып жазамыз. Енді қысқарайын деп тұр 16-лар. 16-16-ға бөлсек 1, 16-16-ға бөлсек 1. 9 мен 3-те қысқарады. 3-ті 3-ке бөлсек 1, 9-ды 3-ке бөлсек 3. 3-ті 1-ге көбейтеміз. 3 болады. Бөлімінде 1-ді 1-ге көбейтеміз. Алымында 1 болады. Сонда D есебінің жауабы бізде 3-тен 1-ге тең болды. Келесі соңғы E есебі алды. 25-тен 6-ны бөлеміз 5-тен 3-ке. 25-тен 6-ның өзін жазамыз. Көбейту белгісімен ауыстырамыз. 3 пен 5-тің орнына ауыстырамыз. 3-тен 5 болады. Және 6 пен 3-ті 3-ке қысқартамыз. 3-ті 3-ке бөлсек 1, 6-ты 3-ке бөлсек 2 қалады. 5 пен 25-ті 5-ке қысқартамыз. 5-ті 5-ке бөлсек 1, 25-ті 5-ке бөлсек 5 қалады. Сонда 5 бірім 5 қалды. Бөлімінде алымында 2 бірім 2 қалды. Демек, E-нің жауабы 5-тен 2-ке тең болды. Келесі үшінші есеп. Бірінші күні барлық қардан жолдың 12-ден 7-сін тазалады, ал екінші күні бірінші күнгіден 3-тен 1-ге кем тазалады. Екі күнде қардан барлық жолдың қандай бөлігі тазаланды, жолдың қандай бөлігі қалды. Шешуі сонымен. Барлық жол бізде. Барлық жол. Бір бүтін деп аламыз. Енді бірінші күні 12-ден 7-сі тазаланды. Екінші күні римін цифрымен жаза берейік. 3-тен 1-ге кем десе, демек 12-ден 7-ден азайтуымыз керек 3-тен 1-ді. Ортақ бөлімге келтіре салайық. Ортақ бөлім 12-ке бөлінгендіктен ортақ бөлім 12 болады. 12-ні 12-ке бөлсек, мұнда 1 болады, тоқтаушы көрсеткіш. 12-ні 3-ке бөлсек, мұнда 4. Соны 1 7 7 азайту 1 4-тің 4. Сонда бізде 12-ден 3 болды. Немесе 3-ке қысқартып жіберсек, мұнда 1-ден болады. Мұнда 12-ні 3-ке бөлсек 4-тен 1. Демек, екінші күні барлық жолдың 4-тен 1 бөлігін тазалады. Енді бізде 2 күнде қанша жерін тазалады деп тұр, демек бірінші күнгі мен екінші күнгі тазаланған бөліктерді қосамыз. Сонда 12-ден 7-ге қосамыз. Мұнда 4-тен 1 емес, 12-ден 3-те баласа ала берейік, сонда ортақ бөлімге келтірмей қоямыз. 12-ден 3-те балайық. Бөлімдер бірдей, бөлімін қалдырамыз. 7-ге 3 тоғысса 10 болады. Немесе 2-ге қысқартып берсек, 6 қалады, мұнда 5 қалады. Демек, 2 күнде барлық жолдың 6-тан 5 бөлігін тазалады. Енді жолдың қандай бөлігі қалды? Олысымыз. Барлық жол бізде 1 бүтін ғой. 1-ден аламыз 6-тан 5-ті. Енді 1-ді кез келген алымен бөлімі 1-дей болатын бөлшек түрінде жазсақ болады. Енді мен 6-тан 6 деп жазайын, өйткені азайту сонда бізге оңай болады. Енді бөлімдер 1-дей, 6 қалады. 6-тан 5-ті азайтамыз, сонда 6-тан 1 болады. Демек, жолдың 6-тан 1 бөлігі тазаланбай қалды. Жауабын жаза салайық. Сонымен бірінші сұрақтың жауабы 2 күнде барлық жолдың 6-тан 5 бөлігін тазалады. Ал екінші сұрақтың жауабы қандай бөлігі қалды? Демек 6-тан 1 деп жазамыз. Сонымен берілген есептердің бәрін шығардық.
келесі және мынандай бір логикалық есептің шешімін тауып көріңіздер. Сөмке шырпыларынан жасалған бір шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Теңдіктің сол жағында 7 азайту 6 ол 1, оның жағында 5 дұрыс емес теңдік. Осыны шешім комментарияға жазып кетіңіздер, немесе егер шешімі білгілеріңіз келсе, шешімі 2-ші логика басқатыршы каналында, каналы деген жерде сілтемесі бар, немесе интересная дегенде де сілтемесі бар, немесе описанияға да сілтемесін қоямын. Логиканы дамытам десеңіздер, 2-ші каналға тіркелуге ұсыныс беремін. Сонымен есептің бәрін шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.